Аягөз ауданы тұңғыш президент күніне арналған эстафетаны жалғастыруда. Біз аягөздіктер елімізді елбасы мақтан етеміз. Елбасы тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың алдымызға қойған стратегиялық мақсат мүдделері Аягөз ауданында да жүзеге асуда. Тәуелсіздік тұғырын көтеру осы ата-бабаларымыздың арманы болса, бүгінгі елбасының сарабдал саясатының нәтижесінде алған тәуелсіздік туын ұрпақтан ұрпаққа жалғастырамыз. Біздің баршамызды бір отан, бір тағдыр, бір елбасы біріктіреді. Елбасыменен жаңа жетістіктерге. Біз елбасыменен біргеміз. Тәуелсіз Қазақстанымыз жасасын. Өлке табиғатының байлығы көпшілікті табындырса, ауданның ерекшелігі мол мүмкіндіктердің барын аңғартады. Бүгінде 9 жолдың торабында орналасқан Аягөз еліміздегі ірі транспорттық дәліз сияқты. Ал Аягөздегі жүрдек пойыздарға басты қызмет көрсету орталығы жылына 200 тепловозды, соның ішінде жаңа заманның Evolution тепловоздарына жөндеу жұмыстарын жүргізуді қамтамасыз ететін Қазақстандағы 5 кәсіпорынның бірі. Еңбек ұжымы елбасының алға қойған барлық мақсат міндеттерін орындауға күш салуда. Қазақстанның дамуына елбасымен біргеміз. Аягөз сондай-ақ мемлекетіміздің маңызды стратегиялық аудандарының бірі. Мұнда әскери гарнизон мен танк бригадасы орналасқан. Жауынгерлері бірнеше жыл қатарынан Ресейдің Алабина полигонында өтетін танк биатлонына қатысып, Қазақстан сарбаздарының абыройын асқақтатып жүр. Нормально, красный по своей дорожке обогнал. Танковый вихрь. Казахстан не изменяет тактики молниеносной езды. Наблюдай красный мишень поле. Залп! Есть попадание! Это казахи к броду! Огонь! Вместе с президентом «Сильный Казахстан». Мектептерде оқушылардың терең білім алып, өз елінің нағыз азаматы деген атаққа лайықты болып өсуіне Аягөзде барлық жағдай жасалуда. Вместе с нашим елбасы мы уверенно смотрим в будущее. Жергілікті спорт мектебінің шәкірті Досжан Қартықов грек-рим күресінен өзінің шеберлігін көрсетіп, 2016 жылы Бразилияның Рио-де-Жанейро қаласында өтетін Олимпиада ойындарында ел намысын қорғау үшін жолдама алғаны да белгілі. Елбасымен бірге Олимпиада жеңістеріне! Ұлы дала рухы Аягөз тарихындағы ойшыл данышпандар мен ақындарды, небір дарындарды тудырған бұл өлке Қазақтың қос ғашығы, қоз көрпіш пен баян сұлудың махаббаты адамзатты мәңгілікке табындырған киелі мекен болып қала бермек. Қазіргі Аягөз халықтар достығының белгісі, түрлі ұлт өкілдерінің ортақ үйі, Қазақ хандығының 550 жылдығын орай қалада сөзге шешендігімен, ақыл парасатымен, би, қолбасшы, елші атанған дара тұлға Қытай елімен байланыс орнатуға мұрындық болған қу дауысты Құттыбай биге ескерткіш ашылды. Ол өз дәуірінде шекаралас аймақтарға елдің қоныстануына және Үрімжі, Шәуешек, Құлжа қалалары мен сауда-саттық қарым-қатынасты жандандыруға атсалысқан.
Бүгінде аягөздіктер болашаққа нық сеніммен қарап, ұлт көшбасшысының үздік ойларын жүзеге асыруға ат салысып, елбасына, Қазақстан президенті Нұрсұлтан Әбішұлына деген ыстық ықылас, зор қолдауларымен бөлісуде, кез келген игі бастамалар тек бірлігі мен ынтымағы жарасқан елде ғана жүзеге асатынын жақсы түсінеді. Эстафетаны көршілес Жарма ауданына тапсырамыз.